Күй ойнағында қазақтың қара домбырасынан шыққан үн әрбір жанның жүрегін қозғап, ішкі жан дүниесін тербеткен. Қаршадай қыздың даңқын естіп, әйгілі Құрманғазы арнайы іздеп келген. Ол домбыра тартысына сүйсініп, болашағынан үлкен үміт күтіп батасын берген Батыс Қазақстан облысының Жаңақала ауданына қарасты Бекетай қомында дүниеге келген Дина Кенжеқызы Нұрпейісова. Қазақ халқының ұлы күйшісі Құрманғазыны күй атасы десе, оның шәкірті Дина Нұрпейісованы күй анасы деп атайды. Ол кішкентай кезінен танымал күйшілердің шығармаларын орындады. Артынан өзі де күй шығарды. Қазақстанның халық әртісі атанды. 80 жастан асса да үлкен байқауларға қатысып, жерлелі орындарға ие болды. Өмір жүрегінде өзінің өнеріменен елге паш етіп, және өзінің атын қалыптастырып, дамыта білген үлкен тұлға. Бүкіл қазақтың белгілі салт-дәстүрлерін бәрін меңгерген үлкен бір азаматша болып өседі. Кішкентайынан осы қазақтың салт-дәстүріне қанып өскен қыз кейін өзіне осы домбыра аспабын серік ете бастайды. Өзіне деген композиторлардың күйлерін орындап, халыққа танылып, күйші қыз атанады. Сол әкесі осы күйшілігін сезгеннен кейін Құрманғазы атамызды бір кездескен сәтінде қолқа салады. Динаның өнері оған үлкен әсер етеді Құрманғазыға. Ол кезде қыз баланы далаға шығару қазақ халқында салт-дәстүрге өте жат дүние. Бірақ дей тұрғанмен де өнерін сыйлап Құрманғазы әкесі Кенжеге айтады, мына қыздың өнері үлкен екенін, қыз баламды өсіп жатқан, осыны менің қасыма бір ертсең, мен ел аралатай, қасында жүрсін, өнерді тәртіптесін, тыңдасын, дамытсын күйін, күйшілік өнерді деген сияқты. Сол Кенже осыған келісім беріп, Құрманғазының қасына ертеді, сөйтіп өзіне мол тәжірибе жинай бастайды. Осыдан кейін басып, Дина шешеміз өз жанынан күй шығара бастайды. Құрманғазы атасы оған менің домбырасын беріп тұрып, Динаға менің өнерімді кейінгі жалға, ұрпаққа үйрет деген сияқты аманаттап береді. Міне сол аманатты орындау үшін Дина шешеміз 70-ден асқан шағында Алматыға қоныс аударады. Балжан Нұрпейісова әжесінің соңғы күндері туралы былай дейді. Ол кісі өле-өлгенше сөзінен жаңылысқан емес. Келі қара домбыраны бала кезінен серік етіп, құдіретті өнеге тұтқаны соншалық көз жұмарының алдында 5-10 минут бұрын өзінің төсегінің тұсында ілулі тұрған домбырасын алдырып, мәпелей сипап, аялай қағып, Құрманғазының қайран шешем күйін шертті. Әлсіз саусақтары икемге келмей жатса да, күйді көкірегінде жаңғыртып жатып, дүниеден озды. Бір сөзбен айтқанда, домбыра енді ол қазақтың жаны, қазақтың жүрегі, қазақтың тегі, ниеті, бойтұмарымыз. Сондықтан да қазақтың домбырасы бар жерде қазақ халқы еш уақытта өлмейді, тілі мәдениеті дами береді. Біз өнер адамы ретінде осы домбыраны өзімізге ұлдардан қалған дүниені кейінгі өскелең ұрпаққа насихаттау, соны дамыту біздің негізгі парызымыз. Сондықтан да осы өнеріміз шыңдала берсін, қазақтың өнері алдағы уақытта кейінгі ұрпақ тәрбиелеп, мәңгілікке жалғасын таба берсін деген ниеттемін. Динаның есімізде сақталған образы қандай керемет еді. Ақ кимешегімен, қазақи ою өрнекпен үйлесе кеткен бейнесі, ұлттық құндылықтарымызды да, ұлттық дінімізді де үйлестіре білген неткен көркемдік. Қазақтың бірінші байлық денсаулық, екінші байлық ақ жаулық деген мақалын естігенде, Дина Нұрпейісованың сол бір бейнесі көз алдымызға елестейді.